Саламатсыздар ма, оқушылар, 6 сынып математика кітабының 450-ші есебін шығарайық. Координаталық түзу бойындағы AB кесіндінің ұзындығы 8 см. Координаталық түзу сызығына жерге. Ары қарай жалғастырып оқиық. Оның сол жақ шеткі нүктесі A, X деп. Сол жақ шеті мынау болады, е? A, X. Ал оң жақ шеткі нүктесі B. Оң жақ шеті мынау болады, B. Бымыз 2x-ден азайтамыз 3-ті. Сонда бізде нәжеті А, Б деген кесінді пайда болды. Осы кесіндінің ұзындығы бізге 8 см деп берілген болатын. Бірлік кесіндінің ұзындығы 1 см. А нүктесінің және М, Б нүктесінің координаталарын табыңдар дейік. Енді біз нәжеті кесепті шығарайық. А нүктесі бізге x деп берілген болатынды. Б нүктесіне дейінгі ара қашықтық 8 см. X-ке 8 см-ді қосқан кезде бұл нүктесі шығады. Бұл нүктесі бізде 2x-ден азайты 3. Енді осы теңдеуден біз x-ті табамыз. Теңдік белгісінің, мына жерде теңдік белгісінің сол жағына сандарды жинайық, оң жағына белгісіз сандарды жинайық. 8 азайты 3 теңдіктің келесі жағына қосылады. 8-ге 3-ті қосып берем. 2x, мына жерде x теңдіктің келесі жағына шыққан кезде азайтылады. Сонда 8-ге 3-ті қосып 11, тең 2x-ден x-ті азайтсам, x, яғни x-іміз 11, x-іміз 11 деген сөз а нүктесі 11. Енді біз б нүктесін табайық. Б нүктесі 2x азайту 3 деп берілген. Б нүктесін жазамыз. 2 көбейту, x-тің орнына 11-ді жазамыз, азайту 3. Тең. Б 2 менен 11-ді көбейтсем 22, азайту 3. Б нүктесі 22-ден 3-ті азайтып 19. Сонда бізден А нүктесі 11 болды, Б нүктесі 19 шықты.